Мен негізі бұлай болады деп ойлаған жоқпын. Себебі мен шекараны заңсыз кесіп өткен кінәм ол анық. Ол шынында заң жүзінде ол шынында қылмыстық әрекет. Ал сонсын мен осындай шешім болады деп ойлаған жоқпын. Өйткені адам қолмен істегенді мойнымен көтеру керек, осыған қарай өзінің жазасы болу керек деп ойладым. Ал сот шешімі осылай әділ болып шыққан кезде, мен шында бір ауыз сөз өзімнің қазақ болғаныма және қазақ елінің бір мүшесі болып осында қалдырылғаныма өзімді ерен бақытты сезіндім. 2.5 ай абақтада отырдым. Сол кездегі мендегі болған бірден бір көңіл күй мынау болды. Еркіндік деген ол бір бақыт екен. Мен тағдыр сынған көптеген адамдарды көрдім түрмеде. Кейбіреуі қасақана жасаған қылмысты, ал кейбіреуі жазатайым болған. Бірақ шын мәнінде шектеудің не екенін, қыспаққа алудың қандай болатынын, абақта еркіндіктен айырылудың қандай болатынын мен сонда шын мәнінде танып жеттім. Сондықтан барлық елге айтарым. Бір әдеттегі бір енді ана ретінде алдымен еркін осындай еркіндікте ешқандай қиянат жасамай жүргеніміздің өзін бақыт деп білейік.